Голливудтық танымал режиссер Питер Джексон осыдан 30 жыл бұрын «Сақиналар әміршісі» фильмін түсіру үшін қолайлы жер іздей. Жаңа Зеландияны тікұшақпен аралап жүрген режиссер бүлінбеген тұмса табиғат, таң ғажайып алқапты көзі шалады. Фильмге қажетті мекенді тапқанын түсінген Джексон сол жерді сатып алған екен. Осылайша «Хоббитін» деп аталатын кино алаңы дүниеге келді. Ертегі қалашықты салу 1999 жылы басталып, құрылысы бір жылға созылды. «Хоббитін» жобасын жүзеге асыру оңайға соққан жоқ. Режиссер Жаңа Зеландия әскерін асарға шақырады. Сарбаздар 1,5 шақырым жолды, тастан қашалған көпірді, хоббиттердің үйлерін салуға көмектеседі. Бүгінге дейін мұнда хоббиттерге арналған 37 үйшік бой көтерген. Айналадағы алқапқа барбарис секілді жеміс ағаштары отырғызылып, бау-бақша егілген. Әр үйшік Джордж Мартиннің кітабында суреттелген хоббиттар еліне ұқсатып жасалған. Қазіргі таңда «Хоббитін» туристердің сүйікті мекеніне айналды. Жыл сайын мұнда 500 мыңға жуық адам келеді. Ертегілер қаласына келушілерден түсетін қаражат 100 миллион долларға жетіп қалады. «Хоббитін»ға бару үшін арнайы гидтердің көмегіне жүгіну керек. Бір адамға тордың құны шамамен 20 мың теңгедей. Алда-жалда Жаңа Зеландияға жолыңыз түссе, «Хоббиттардың» мекеніне баруды ұмытпаңыз.